Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге қызықты VR-насы. Әбіліс шайтан жаратқан емізге бұлай деп айтқан. Жаратушем, маған қиямет күніне дейін уақыт бер. Сонда, Әбіліс қиямет күнінің боларын қайдан біліп қойған? Аллах тағала қасиетті Құран кәрімде бұлай дейді. Әл-Ан'ам сүресі. Әй жындар мен адамдар тобы! Сендерге іштеріңнен аяттарымды баян етіп, бұл күнге кездесулерінде ескертетін елшілер келмеді ме делінеді. Олар, Раббымыз, өзімізге куәміз дейді. Оларды дүние тіршілік алдаған. Олар, өздерінің анық қарсы болғандықтарына айғақ болды делінеді. 130 аят. Жер бетінде жындар құтыра бастады. Олар, адамдар сияқты қан төгісіп, жан алысты. Құранда былай делінеді. Бақара сүресі 30 аят. Әрине, мен жерде бір орынбасар жаратамын делінеді. Періштелер, онда олар бұзақылық деп, қан төгетін біреуді жаратасың ба? Негізінен, біз сені дәріптеп, мақтау мен пәктеудеміз дейді. Аллах тағала, мен сендердің білмегендеріңді жақсы білемін дейді. Алла, адамды топырақтан жаратып жан салды. 30 аят. Осы аяттардан ұққанымыз, жындардың арасында да адам атаға дейін өздерінің пайғамбарлары болғанын аңғаруға болады. Жындар адамдардан әлде қайда ерте пайда болды. Сол жындардың арасынан шыққан пайғамбарлары да қиямет күнінің боларын, тозақ пен жұмақтың бар екенін айтып отырған. Әл-Имран сүресінде былай делінеді. Негізінен Аллах тағала Адам мен Нұх пайғамбарды және Ыбрайым мен Ғымранның жұрағатын әлемге ардақты қылды. 33 аят. Бұлар бір-бірінен тараған ұрпақ. Алла әр нәрсені естуші, білуші. 34 аят. Енді басты сұрақтың жауабын тапқан сияқтымыз. Әбіліс, қиямет күнінің, яғни ақыр заманның боларын адамзат пайда болмай тұрып, жындарға жіберілген пайғамбарлардың айтқандарынан білген. Алла тағала Адам пайғамбарды жаратқаннан кейін алдағы барлық пайғамбарлар тек қана Адам атаның ұрпағынан болатын ескерткен. Яғни, қалған пайғамбарлардың барлығы тек қана адамдардың арасынан шыққан. Құрметті көрермендер, лайк басып, пікір алмасуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға мың алғыс. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.